Армыстар, менің қадірлі замандастарым, мен бүгін сіздерге фобия жайлы қарапайым қазақы әңгім айтып бермекпін. Бұл біздің әріптесімізбен арада болған сұхбат еді. Ол кісімен қалжыңымыз жарасатын, сөзіміз жарасатын, күнде көрісіп жүрген жолдасымыз болғандықтан, әңгімеде арамызда еркін сұхбат түрінде өрбіген. Сонда да болса, осы сұхбаттың астарында көп деген психологиялық мәселелер жатқандықтан, мен соның ізін суытпай сіздердің назарларыңызға салып қоюды жөн көрдім. Әріптесім маған айтады, менде біраз фобиялар бар дейді, солардан құтыла алмай жүрмін дейді. Ол қандай фобия деп сұрасам, мен биіктіктен қорқамын дейді. Биікке шығып төменге қарасам, басым айналады дейді. Қашаннан бері пайда болды десем, есімде жоқ, біраз болған сияқты дейді. Неден пайда болды, есіңізде ма десем, білмеймін дейді. Мүмкін сіз бұрын биіктіктен құлаған шығарсыз десем, жоқ, ондай нәрсе болған жоқ дейді. Мүмкін сондай көз алдыңызда бір оқиға болған шығар десем, болған жоқ дейді. Мүмкін сондай бір оқиғаны естіген шығарсыз десем, ол да есімде жоқ дейді. Ал енді бұл қаншалықты жиі болады деймін ғой. Кім сізді күн сайын биікке шығып төменге қарауға мәжбүр етеді деп? Сөйтсем, ешкім мәжбүр етпейді деді. Жылына қанша рет болады осындай жағдай десем, жылына бір екі рет болатын шығар деді. Мен айтам, сонда сіз жылына бір екі рет қана болатын, өзіңіз бір кездейсоқ биік жерге шыққан кезде, кездейсоқ төменге назар салған кезіңізде, аяғыңыздың дірілдеп басыңыздың айналғанын фобия деп ойлайсыз ба? Ол қарапайым пенделік қорқыныш қой. Ал фобия деген не? Фобия дегеніміз ол адамның оқыс бір қатты үрейден санасынан өтіп, түп санасына жеткен қорқыныштың салдарынан қашан психотерапиялық ем қабылдағанға дейін жазылмайтын бір науқас түріне ұшырауы. Фобия сән болды екен деп оған ере берудің қандай қажеті бар? Сіздің басыңыздан кешіріп отырған нәрсе ол қарапайым пенделік қорқыныш. Егер өзің шегінен шықпаса, қорқыныштың қауіптілігі де болмайды. Ол шегіне жеткенге дейін аралықта сақтандырушы эмоция ғана. Егер қорқыныш болмаса, адам баласы бүгінгі күнге жетпес еді. Қорқыныш болмаса, адам ойланбастан ұшып қояр еді. Қорқыныш болмаса, адам ойланбастан 20-шы қабаттан секіріп кетуі мүмкін еді. Қорқыныш деген сезім болмаса, адам ойланбастан зырлап келе жатқан көліктің астына қарай жүгіруі мүмкін еді. Қорқыныш соның бәрінен тоқтатып тұсап тұрады. Бірақ әрине қорқынышты сол шегінен шығармау керек. Ескертуші ретінде оның ескертуін қабылдау керек. Ал одан кейін қорқыныштың сізді билеуіне жол бермеу керек. Қорқынышты санаға енгізбеу керек. Ал егер ұзақ мерзім бойы бір нәрседен қорққандықтан адамда бір созылмалы үрей пайда болса, онда әрине оған өзіне тән әдістермен әрекет жасап, оның алдын алу керек болады. Оны одан жазу керек болады. Бірақ оның өзі фобия емес. Ол ұзақ мерзімді жалғаспалы үрейі ғана. Одан да арылуға болады. Жасыңызға қанша деп сұраймын ғой әріптесімнен. Сөйтсем 40-қа келдім дейді. Мектепте бәріміз оқыған Махамбет Өтемісұлының буыршын мұзға тайған күн деп келетін өлең есіңізде ма деп сұраймын. Әрине есімде қалмапты. Мен айтамын. Буыршын деген түйенің бір-бір жарым жастағы жас төлі, еркек төлі. Ол төл нағыз мұзға да құзға да табаны таймайтын, нағыз табаны берік, азумен бұта шайнап тұрған жастағы төл. Яғни ең мықты, ең қайратты кезеңі. Бірақ сол буыршының өзі де мұзға таюы мүмкін екен. Буыршын мұзға тайған күн деп Махамбет Өтемісұлы Исатайдың өлімін тұспалдайды. Ал енді 40-қа келген адам, қалай десек те, қалай мойындағымыз келмесе де, буыршын жастан өткен адам. Бәрібір баяғыдай қаныңыз қайнап, гормондарыңыз жайнап тұрған жоқ. Ағзада өзім деген істейді. Клеткаларыңыз, жасушаларыңыз, яғни бұрынғыдай күн санап жасарып жайнап келе жатқан жоқ. Осы уақытқа дейін ағза сізді алып келді ме, енді ары қарай ағзаны сіз қолдап көмектесіп алып жүруіңіз керек. 40-қа келген адам 20-дағы адаммен салыстырғанда 2 есе көп қимылдау керек. Ал 60-дағы адам 20-дағы адаммен салыстырғанда 3 есе көп қимылдау керек. Ибн Синаның бір жақсы әдісі бар екен, ол өзінің кезеңінде өзінің емделуге алыстан келген науқастарды керуен сарайда қабылдайды екен. Науқастар сол жерде кезек келгенше күтіп жатады, кейде Ибн Сина түнде қолы босағанда сол науқастарды аралап жүріп, олардың ұйықтаған жатысына, ұйықтағандағы жатысына қарап диагноздарын қояды екен. Бір күні келе жатып, бір аяқ қолын бауырына алып, бүк түсіп жатқан адамды көріп айтыпты. Бұл кісінің алып бара жатқан ауру жоқ, бірақ оның үлкен бір қайғы дерті бар. Қайғылы мұңды адам аяқ қолын бауырына алып ұйықтайды деп. Ал енді екі аяғы, екі қол, төрт жаққа кетіп ұйықтап жатқан адамды көргенде айтқан екен. Мына кісі алыс жерден келген екен. Ұзақ жол жүргендіктен орта жолда ауруды қалып қойыпты, бұл жазылып кеткен. Өйткені көп жүрген адамға ауру ілесе алмайды деген екен. Сол сияқты қимылда көп нәрсенің алдын алатын
бір пәрменді құралдарының біреуі. Тағы қандай қорқынышыңыз бар деп сұраймын ғой әріптесімнен. Ол айтады. Тағы бір қорқынышым ол жын шайтандардан қорқу деді. Олар сізге қашан тесті деймін ғой. Сөйтсем тескен жоқ деді. Олармен қашан кездесіп жүрсіз десем кездескен жоқпын деді. Енді қайдан естідіңіз оларды десем әріптестерім айтады деді. Бізде жұмыстағы техникалық қабатта жындар бар екен деп айтады. Немен үй егелері ма сондай бір әсер бар деп айтады деді. Қайсы көріпті оны деймін ғой. Ешқайсы көрмепті деді. Енді қайдан естіп отырсың десем тықырлағандарын естіпті деді. Жарайды дедім. Мен енді сізге парапсихолог ретінде бұл мәселені түсіндіріп көрейін. Парапсихология дегеннің өзі адамның қалыпты өзінің санасының айналасында тұрған психологиядан тыс параллелді психологияны қоса зерттейтін, параллелді әлемнің психологиясын және параллелді тіршілік иелерінің психологиясын қоса қарастыратын ғылым. Парапсихологияның зерттеу пәні негізі бойынша жындар болсын, шайтандар тағы басқа бүкіл тіршілік иелері, олар параллелді әлем өкілдері. Олардың да өзінің тіршілігі, өзінің отбасы, тайпасы, мемлекеті, өзінің қам қайғысы, миссиясы бар. Олардың да бізден басқа шаруасы жоқ деп ойлаудың қажеті жоқ. Тіпті олар осы адамзаттан аулақ деп жүретін халге жеткен шығар, өйткені олардың да өздерінің қам қарекеті бар. Ал енді бұндайда не істеген дұрыс? Бұндайда орынсыз қорқынышқа жол бермеу үшін ең дұрысы қазақы дүниетанымдағы атамыз қазақтың жаса дегенін жасап, жасама дегеннен тыйылу керек. Мысалы, біздің қазақта көптеген ырым тыйымдары бар. Біз олардың кейбіреуін босқа айтылған нәрсе секілді дұрыс қабылдамаймыз, селқос қараймыз. Қазақ айтады, күлді баспа дейді, арықтың ішінде жүрме дейді, ағаштың түбін баспа дейді, кешкісін кірдің туын, суын күн батқаннан кейін кірдің суын төкпе деп айтады. Ойлап қарасақ, осылардың барлығында да үлкен мән жатыр. Күл дегеніміз ол сол жындардың мекені, үйі былайша айтқанда. Ағаштардың түбін мекен етеді олар, арықтарды мекен етеді, моншаларды мекен етеді, тағы басқа жайсыз жерлерде жүреді. Ал кірдің суы солардың азығы ішетін сусыны екен. Ал енді күн батарда, күн батқаннан кейін апақ-сапақ шақта жүрме деп айтады қазақ. Әсіресе әйелдер мен балаларға апақ-сапақта жүруге мүмкіндігінше тыйым салады. Өйткені күн батқаннан қас қарайғанға дейінгі кезең ол жындардың көшеден жүретін кезеңі. Солардың жаратылыстан рұқсат берілген уақыты. Осы тыйымдардың барлығын сақтап жүрсе, адам баласына бір кездейсоқ апаттың келе қоюы былайша ықтималды төмендеу болады. Енді қараңыз. Егер жазатайым, жындар қандай жағдайда тиюі мүмкін? Параллель әлем өкілдері адамға қандай жағдайда залал беруі мүмкін? Екі ақ түрлі жағдайда. Біріншіден, сіз оларға зиян келтірген жағдайда, білместікпен әрине. Екіншіден, олар мәжбүрлі түрде біреудің жұмсауымен келген жағдайда. Сіз оларға қалай зиян тигізіп алуыңыз мүмкін? Мысалы, күлді баспа дейді, сіз барасыз да басасыз. Ал күл олардың мекені ғой. Сіз оның мекеніне зиян келтіріп алуыңыз мүмкін. Ондай кездерде жындар ашуланып, жағыңыздан тартып жіберсе, жындырған деген содан шығады. Немесе былай тұр деп қағатын болса, жын қаққан деген нәрсе солай болады. Енді олар параллелді өзге әлем өкілдері болғандықтан, олардың энергиясы, күш-қуаты бізден мүлде басқа. Олардың қарапайым қимылы бізге ауыр зардап болып тиюі мүмкін. Тура сол секілді. Біздің де белгілі бір нәрседе күш-қуатымыз орасан. Ол оларға берілмеген мүмкіндік. Сондықтан әр адам мүмкіндігінше сол айтылған тыйымдардан сақтанып жүрсе, жоғарыда айтқанымыздай кездесу қатерлерден аман қалудың жолдары да көп болады. Осы секілді әңгіме өрбіді бүгін біздің арамызда. Әрине мен мүмкіндігінше қысқа қайыруға тырысып отырмын, өйткені бұл да өте үлкен тақырып. Мұның арғы жағында да параллелді дүние әлем туралы парапсихологиялық үлкен әңгіме жатыр, бірақ мен бүгінше осы әңгімені желісімен тоқтатқалы отырмын. Менің тағы бір айналып соққым келетіні ол қазақы дүниетанымдағы саналылық деген нәрсе. Қазақы дүниетанымда барлығы анықталған, барлығы орын-орнына қойылған, ырымдарда, тыйымдарда, дәстүрде барлығы белгіленген, сол ата-бабамыздың жаса деген жасап, жасама дегеннен тыйылып жүрсек, біз өмірімізде жақсылық көрмесек, кездесу қиындықтарға душар бола қоймас едік деп ойлаймын. Сондықтан мен сіздерді тағы да сол баяғы саналыққа шақырамын. Саналы өмір атты тренингте кездескенше. Аман болыңыздар!